Мемлекет басшысының азаматтардың әл-ауқатын өсіру, оның ішінде табыс пен тұрмыс сапасын арттыру туралы жолдауындағы маңызды мәселелер бүгінде қолға алынғаны белгілі. Осы бағытта Қазақстан машина жасаушылар одағы мен Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті жастар әлеуетін дамыту тұрғысынан өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Жастар жылы аясында жасалған екіжақты келісім машина жасау саласындағы техникалық мамандықтар бойынша білікті кадрлар даярлауды қарастырады. Осыған байланысты одақ роботты техникадағы практикалық сабақтарды өткізу үшін жоғарғы оқу орнына арнайы оқулықтар, құралдар жиынтығы мен қорғаныш жабдықтарын табыстады. Осылайша студенттер практикалық дағдыларын зертханада көрсетуге таптырмас мүмкіндік алып отыр. Біздің білім орындары, университеттер, колледждер заманауи кадрлар дайындау керек. Сондықтан ол жерден шыққан мамандар білікті жаңа технологияға бәріне сай болу керек. Сондықтан бүгінгі біздің жасап отқан іс-шарамыз сол робототехника саласында құрал жабдықтарды сыйлап отқанымыз. Осы практикалық түрде жаңағы оқушылар өзінің біліктіліктерін арттырады деп біз сенеміз.